жаңа министр. Бір аптадан бері бос тұрған орынға президент жарлығымен жаңа қаржы министрі тағайындалды. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық аздырар адам баласын. Бүгінгі жастар жұмыс істегісі келмей ме, әлде шынымен жұмыс жоқ па? Жалпы жұмыс қазіргі кезде диплом бойынша, яғни мамандық бойынша жұмыс қатыру өте қиын. Көптеген группаластарым, бітірген дос балдарым қазір жұмыссыз, мамандық бойынша жұмыс таба алмай отыр. 300 бала білім алу үшін әр мектепті жағалап жүр. Жамбыл облысы Қордай ауданындағы мектепте жөндеу жұмыстары дер кезінде аяқталмай қалған. Кеш жарық. Ұлттық арна журналистері дайындаған еліміз бен шетел ақпаратын назарларыңызға ұсынамыз. Студияда Қымбат Тұршан. Бір апта бойы бос тұрған қаржы министрінің лауазымына елбасы жарлығымен Әлихан Смайылов тағайындалды. Әлихан Асханұлы Смайылов 1972 жылы туған. 1994 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетін қолданбалы математика мамандығы бойынша тамамдаған. Мемлекеттік басқарудың магистры дәрежесіне ие. Алғашқы жұмыс орны А-Инвест инвестициялық жекеменшік қоры. Кейін статистика агенттігінде басқарма басшысының орынбасары, басқарма басшысы қызметтерін атқарған. Сондай-ақ ұлттық экономика министрлігінің статистика бойынша комитетінде басқарған. Ал 2015 жылдан бастап бүгінге дейін президенттің көмекшісі болып келген. Ал бұрынғы қаржы министрі, қазіргі Астана әкімі Бақыт Сұлтанов Әсет Исекешевтің жұмысқа таксимен қатынау жобасын жалғастырама. Бұл сұрақты бүгін тілшілер қауымы Бақыт Сұлтановтың өзіне қойды. Тағайындалғанына тура бір апта болған қала басшысы қандай жұмыстар атқарып үлгірді? Сұрақтардың жауабы тілшіміздің сюжетінде. Қала тұрғындары қытымыр қыстың қаһарына ілінбес үшін алдымен жылу, жарық, су үзіліссіз берілуі керек. Осыны ескерген Бақыт Сұлтанов тағайындалысымен шаһарды аралап, жылыту маусымына дайындығын көзімен көрді. Осы ретте қала халқына алғашқы уәдесін де берді. Дайындық жағынан барлық жұмыстар жүйелі де оперативті түрде жүргізіліп келе жатыр. Сондықтан ешқандай проблемаларға жол бермейміз деген деп сендіргім келеді. Бүкіл әкімдікті қымбат қызметтік көлікпен емес, таксимен жүргізген бұрынғы әкімнің бастамасы жолда қалмайтын болды. Жұмысқа жаяу қатынаса да, қала ішінде қызмет бабымен таксимен жүретінін айтты қаланың жаңа басшысы. Бұрынғы әкімдік қабылданған прогрессивті идеяларды тоқтатуға болмайды, оларды жалғастыру керек. Сондықтан бірінші міндеттерімнің бірі деп мен ойлаймын, жаңа инновациялық креативтік идеяларды тоқтатпай, оларға ары қарай жол ашып, нақты нәтижелеріне жеткізу деп менің міндеттерім бірі. Осы аптаның ішінде Астанадағы ірі құрылыс нысандары мен жолдарды да аралап үлгерді жаңа әкім. Жағдайды зерделеген соң шаһарды дамытудың 2050 жылға дейінгі ұзақ мерзімді жоспарын құруға кірісіп кетті әкімдік мамандары. Қанша жыл қаржы саласында жүріп, әкім қызметіне тұңғыш рет кіріскен Бақыт Сұлтанов қаланың түйткілді мәселелерін қиналмай шешеді деп сенеді астаналықтар. Оңғар Алпысбайұлы, Қасым Жақыпов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгін үкімет отырысында Астананың 2023 жылға дейінгі жинақы құрылысы жөніндегі кешенді жоспары қабылданды. Бұл құжат бойынша қаладағы 5 ауданда құрылыс қарқынын арттыру көзделген. Ол 1000 жылдық аллеясы мен Нұрлы жол, Темір жол вокзалы маңы және Мәңгілік ел даңғылы мен Тұран даңғылының басты бет бөлігі. Осының нәтижесінде 10 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады деп жоспарлануда. Бұдан бөлек 24 мектеп пен 10 мектеп жанынан жапсарма құрылыс және 2 медицина мекемесін салу жоспарланған. Кешенді жоспарды жүзеге асыруға 1 триллион 473 миллиард теңге қарастырылған. Бұл соманың басым бөлігі республикалық бюджеттен. Әкімдік осы жоспар аясында нөсер жауын суымен күресу үшін де үкіметтен біраз қаржы сұрап отыр. Сумен жабдықтау, су тарту және нөсер жауын кәріз жүйесі бойынша әкімдік 154 миллиард теңгенің 39 жобасын қосуға ұсыныс берді. Министрлік жалпы
алғанда аталмыш жобалардың жүзеге асыруын қолдайды. Министрлік көрсетілген жобаларды қаржыландыру мәселесін 2019 жылы республикалық бюджетті нақтылау кезінде қарауға болады деп есептейді. Не білім алғысы келмейтін, не жұмыс істегісі келмейтін жауапсыз жастардың мәселесін қалай шешеміз? Бұл тақырып бүгін үкімет отырысында көтерілді. Әлеуметтік ортада өзін керексіз санайтын жастардың саны 300 мыңға жуықтайды екен. Оларды қоғам өміріне тарту үшін үкімет арнайы жол картасын қабылдаған. Бұл құжат бүгін үкімет отырысында талқыланды. Не жұмысқа жоқ, не білім алуға ұмтылмайтын жастарға үкімет ниетсіз жастар деген сипаттама берген. Мұндай жастардың саны 300 мыңға жуықтайды. Кәдімгі бір облыс орталығының халқы қылмыс жасайтында өзіне өзі қол жұмсап, отбасынан безетінде осылар. Спортшы Денис Тенді өлтірді деп айыпталғандар да осы топтың өкілдері. Тұрақты жұмысы жоқ, тұрғылықты жерін жиі ауыстырады, қылмыс жасайды. Бұл мәселе оңтүстік облыстар мен Маңғыстау, Қарағанды өңірлерінде өзекті. Бұл облыстардағы жастардың 10-13% осы топқа жатады. Информатика пәнінен мұғалімшілікті бітірдім. Ал қазір жұмыс іздеп жүрмін, 3 жылдан бері жұмыс жоқ. Мектептерге бардым, орын жоқ деп айтады. Мұнай мамандығы бойынша арнайы оқу орнын бітірдім. Бірақ қазіргі уақытта мамандығым бойынша жұмыс істемеймін. Себебі мамандық бойынша жұмыс таба алмадым. Қазір әскери қызметші болып жұмыс істеймін. Қазіргі кезде диплом бойынша, яғни мамандық бойынша жұмысқа тұру өте қиын. Көптеген группаластарым, бітірген дос балдарым қазір жұмыссыз, мамандық бойынша жұмыс таба алмай отыр. Қазір әрбір облыста жас отан бастаған ұйымдарды айтпағанда жастар саясаты басқармалары жұмыс істейді. Олар бұл мәселемен қолда бар құралдармен күресіп жатырмыз дейді. Бірақ нәтиже шамалы. 2016 жылмен салыстырғанда 1,2%-ға төмендеді. Дегенмен де бүгінгі таңда жастарымыздың белсенділігін арттыруымыз керек. Егер де бүгінгі таңда ойлап қарасақ, жұмыс істейтін адамға, оқимын деген адамға бүгінгі таңда облыс әкімінің гранттары бар, мемлекеттік гранттары бар. Өзін-өзі жаңа қайта оқыту бағдарламалары бар. Осының барлығы бүгінгі таңда жұмыс істеп жатыр. Үкімет қоғамда өз орнын таба алмаған жастарды 7 топқа бөліпті. Әрбір топ бойынша бүгін іс-шаралар жоспарын қабылдады. Жол картасында мынандай мәселелер шешу көзделген. Біріншісі кәсіптік бағдар. Жастар үшін кәсіп таңдаудық консультациялық орталықтар құру, жастар үшін болашақтағы пайдалы кәсіптер туралы функционалды шолулар өткізу, екінші техникалық және кәсіптік білім беру жолға қою. Дуалды білімнің тиімділігін арттыру, инженерлік кадрды даярлау үшін колледждерде құзырлы орталықтар құру. Бұл жұмысқа үкіметтің әлеуметтік сала министрліктері түгел атсалыспақ. Қабылданған құжатта әрбір мекеменің жауапкершілігі нақты жүктеледі. Жастардан 1,5 миллионы жалдамалы жұмыскерлер, ал 456 мыңы өзі жұмыспен қамтығандар қатарына жатады. Жастар қатарындағы 13,5 мың адам еңбек нарығында сұранысқа ие дағдыларды үйрену үшін колледждер мен оқу орталықтарына қысқа мерзімді кәсіптік оқыту курстарына жіберіледі. Жастардың жағдайын жетілдіруге арналған құжат қаулысын үкімет мүшелері бірауыздан қабылдады. Енді оны тек іс жүзінде жүзеге асыруға қалды. Дулат Абибулаев, Сапар Ақын, Қалжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жастар мәселесі ары қарай студиямызда жалғасады. Сөз кезегі басты тақырыпта. Саламат, қонағымыздан барлық сауалдарға өзің жауап аларсың. Рахмет, қымбат. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Біз тақырыпты жалғастырамыз. Бүгінгі студия қонағы Қазақстан жастар конгресі жанындағы Республикалық жастарды дамыту орталығының басшысы Ерғазы Әзімханұлы. Ерғазы, қош келдің студиямызға. Бүгінгі мәселеден айтылған бірден бастайық. Қоғамдық даму министрі Дархан Халетаев бүгін ниетсіз жастар, ниетсіздер деген термин айтты. Яғни жұмыс істегісі келмейтін, еңбекке жарамсыз, білім деңгейі төмен жастар, солай айтады. Олардың саны 300 мыңнан асады деді. Жалпы өзің де осы жастар дамыту орталығының басқарып отырсың. Осы сөзге қалай қарайсың, қайдан шықты деп ойлайсың бұл нәрсе? Ниетсіз жастар дегенде, яғни осы бүгінгі үкімет отырысында кім Дархан Аманұлы айтқан бойынша, олар ниет деген бағдарламаны, яғни жол картасын жасап шығарған болатын жастарға арналған. Сол жол картаның аты ниет болғандықтан ниетсіз жастар, қалай дейсіз? Ниетсіз деген сөз бе? Иә, ниетсіз деген сөз деп соған ұйқастырып айтқан шығар бәлкім. Бірақ негізі ол сөздің де астары бар. Себебі біз Астана қаласына мегаполистарымызды айтпағанда өңірлерге барған кезде көп кездестіріп жатамыз. Жалпы оларды қызықтырайын деп түрлі-түрлі форумдар ұйымдастырып жатқан кезде, түрлі-түрлі кездесулер ұйымдастырып жатқан кезде олар өздерінің ниетсіз екендерін білдіріп жатады.
сол себепті мүмкін министеріміз солай айтқан шығар. Себебі олардың қазіргі өңірлеріміздегі жастардың қызығушылығы аз. Себебі мүмкін ол жақтағы бізде бар ғой МРЦ деп айтады, яғни жастармен жұмыс істеу әкімдік жанындағы орталықтар бар бізде, коммуналды мемлекет мекемелер. Сол мемлекет мекемелердің мүмкін жұмысының сапалығын төменнен дейін, бірақ ешкімді жамандамаймыз әрине, бірақ өңірлердегі қызығушылығымыз мегаполистерге қарағанда аз. Мүмкін ол жақта мүмкіндіктердің аздығына байланысты шығар, мүмкін сұраныстың көптігі болмағандықтан, ол жақта мүмкіндіктерде аз болғандықтан шығар. Сол үшін өңірлерге жалпы барлық жастарымыз емес, нақты бір жастардың аудиториясына айтқан деп ойлаймын негізі. Түсінікті, жақсы. Енді жалпы өзің білесің, кез келген адамның бойында потенциалы болады, оны жүзеге асыру үшін мемлекет көмектесу керек. Ал жалпы өзі билік бірдеңені дұрыс жасамаған кезде жастарға жаба салады көбінесе. Мысалы, мүмкін мемлекет тарапынан дұрыс жағдай жасалмай жатыр ма? Мүмкін жаңағыдай айдар тағы бөлек дегеннен гөрі үкімет көмектесу керек шығар. Қазір осы жағынан не істеліп жатыр мемлекет тарапынан, айтып бере аласың ба? Жастарға байланысты. Айтып бере аламын. Мысалы, мемлекет тарапынан дегенде осы біздің жастарды дамыту орталығының ашылуының өзі, сол сіз айтқан секілді жастарға көмек берудің көп уақыт болған жоқ, ашылғаны. Иә, ашылғаны көп уақыт болған жоқ. Осыдан бір 3 аптаның төңірегі болды, енді ашылды. Енді қазір барлық бағдарламалар қарастырылып, міне күні кеше біз жеті жалын деген бірінші жобамызды таныстырып, яғни презентациясын жасап үлгердік, барлық бұқаралық ақпарат құралдарына бердік, және де біздің жалпы орталықтың негізгі мақсаты да сол. Сол секілді үкімет мен осы орталықты ашып атқаннан кейін, яғни үкіметтің де қызығушылығы бар деген сөз жастардың дамуында. Тек қана әйтеу бөліп жарудың қажеті жоқ, жалпы қазіргі кезде үкіметтен барлық жағдайлар қарастырылған. Менің өзім соның дәлелі. Кеше ғана мысалы осыдан 3 жыл бұрын мен жай ғана студент едім. 3 жылдан кейін жастар мәслихатына сайлауға түсіп, сол сайлауда жеңіске жетіп, Астана қаласының жастар мәслихатының депутаты атанып, одан кейін сол жастар мәслихатының хатшысы атанып, содан кейін барып, міне енді республикалық жастар дамыту орталығының басшысы болып отыр. Сол үшін үкіметтен мүмкіндіктер қарастырылмаған, жағдайлар жасалмаған деудің орнына біздің жастарымыз бағана ниетсіз дедіңіз ғой. Сол үшін ниеттерін арттыру керек, ең бастысы ниет. Адам өзі жасаймын десе, ол кез келген мемлекетте жасайды. Түсінікті. Қазіргі таңда жалпы елімізде жас санатына жататын қанша адам бар, және олардың қаншасы жұмыссыз? Аха, біз нақты айта алмаймыз, бірақ ортақ статистикаға сүйенетін болсақ, бізде жас санаты деп 18 жас пен 29 жас аралығы саналады. Сол жаста бізде 5 миллионға жуық жас бар, бірақ соның бір 23-27% жұмыспен қамтылған, қалғандары белгілі себептерге жұмыспен қамтылмаған болып саналады, жұмыссыз болып саналады. Түсінікті. Қазіргі кезде бізде Қазақстанда 500-ден аса жастар ұйымы бар екен. Не істейді олар? Жастардың мәселесін шеше ала ма, немен айналысады? Жастар ұйымдарының әрине шеше алады. Мысалы, біздің Қазақстан жастар конгресінің өзі заңды тұлғалардың қауымдастығының санындағы бірлестік. Бұның өзі консолидация дейді, орысша жастар ұйымдарының бірлестігі болып саналады. Біздің құрамға 8 ұйым кіреді, соның ішінде Жайдарман, Жасыл ел, сіздер білетін Жастарбаз деген, сол секілді Қазақстан студенттер альянсы бар оның ішінде. Яғни ол ұйымдардың басты ашылу мақсаты сол көмектесу, яғни жастарға көмектесу. Мысалы, студенттер альянсы өздерінің статистикаларында айтады, біз 530 мыңға жуық студентпен жұмыс жасаймыз деп Қазақстандағы. Сол секілді әрбір ұйымның өзінің нақты бір бағыты бар. Мысалы, Жайдарманды сіздер айтпай, ол жарнама жасаудың да қажеті жоқ, Жайдарманды білесіздер. Көшеден алып келген, көшеден дегенде ауылдардан түрлі-түрлі жерлерден алып келген балаларымыз, мысалы, республика деңгейінде сіздердің Қазақстан ұлттық арнасына шығып, өздерінің өнерлерін көрсетіп жатады. Ол да ұйым, Жайдарман да ұйым. Сол секілді ұйымдардың барлығы, 500-ге жуық ұйымның барлығы жұмыстар мықты атқарып жатыр деп айта алмаймын. Бірақ нақты ол ұйымдар жұмыстар бар. Жақсы, уақытымыз аяқталып, Ерғазы, рахмет студиямызға келіп, пікіріңді айтқаныңа алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, бізде студияда болған Қазақстан жастар конгресі жанындағы республикалық жастар дамыту орталығының басшысы Ерғазы Әзімханұлы болатын. Ал мен сөз кезегін әріптесіме беремін. Қымбат, сөз сізде. Рахмет, саламат. Біз хабарымызды қарай жалғастырамыз. Нұрсұлтан Назарбаев дәуір
тұлға қоғам. Осындай атаумен Атыраудағы Шаймардан Сариев атындағы өнер мұражайында Тұңғыш президент кітапханасының көшпелі көрме жобасы таныстырылды. Шараның ашылу салтанатына Қазақстан Республикасы президенті кеңсесінің басшысы Махмұт Қасымбек, облыс әкімі мен өңірдің зиялы қауым өкілдері қатысты. Көрмеге елбасының еңбегін айқындайтын мемлекеттің даму жолында айрықша маңызға ие құнды деректер мен құжаттар қойылған. Сондай-ақ президенттің шетелге сапары кезінде мемлекет басшылары тарту еткен естелік сыйлықтарды көруге болады. Көшпелі көрме жобасы аясында Тұңғыш президент елбасы кітапханасының өкілдері Қалел Досмұхамедов атындағы Атырау мемлекеттік университетінің студенттерімен кездесті. Жастарға болашаққа бағдар рухани жаңғыру стратегиялық мақаласының маңызы туралы әңгіме қозғалып, елбасы кітапханасы мен музей қоры жөнінде кеңінен мағлұмат берілді. Қазір кітапхана қоры 28 мың кітаптан тұрады. Оның басым бөлігі елбасының 1960 жылдардан бастап жинаған жеке кітаптары. Көшпелі көрме шеңберінде мұнайлы шаһарға 800-ден астам экспонат әкелініпті. Ол барлығы еңбектің арқасында, біліктіліктің арқасында, күнделікті ізденпаздықтың арқасында осы Қазақстанымыздың бүгін дүниежүзінде мықты мемлекеттердің қатарына кіріп жатқаны. Сондықтан осы мәселе бойынша осы тақырыпта біздің жаңағы жылжымалы жобамыздың оның ішіндегі халықаралық конференциялар жастар бағыты болсын, экономика бағыты болсын, барлығы елбасының төңірегінде. Мүмкіндігі шектеулі жандарға қатысты заң тиісінше орындалмай келеді. Жауапты мемлекеттік органдар бұл мәселені шешу керек. Бүгін парламент сенатының қабырғасында осы мәселе жан-жақты қарастырылды. Депутаттардың айтуынша, әсіресе арбаға таңылған адамдардың жүріп тұруы соңғы кездері тіпті қиындап кеткен. Олардың кейбір ғимаратқа кіріп шығуы оңай емес. Әсіресе ұшақ пен пойыздарда қатынау үлкен мәселе тудырып отыр. Сенаторлар мүгедек жандарға арналған арнайы вагондар болуы тиіс дейді. Айтуларынша тіпті пойызға кіріп шығатын арнайы көмекшілерді де қарастырған жөн. Депутаттар әрбір үйде арнайы пандустар орнатып, арбаға таңылған адамдардың емін-еркін мініп көтерілуіне жағдай жасалу қажет дейді. Республикадағы қоғамдық көліктер де талапқа сай келмейді екен. Батыс Қазақстан облысы бойынша мүгедектер Бурабай дейміз ғой, сол санаторийге емделуге барған кезінде бұл жерде не бойынша, расписание бойынша пойыздың тоқтады. 7-ден 12 минутқа дейін сол станцияда тоқтау керек. Ол уақытта 12 коляскіде отырған азаматтар жаңағы амал жоқ, түсе алмаған, ана уақыт үлгермейді ғой. Сондықтан жаңағы пойызды стоп кран сарватын тоқтатуға мәжбүр болған. Осындай жағдайлар көп. Мысалға ұшақпен шыққанда амбулаторный автолип деген бар. Ол қарастырылған заңда, ол стандартта да қарастырылған. Мысалға оны кейбір компаниялар, анау мысалға BKR, Скация компаниялар қолданбайды. Елордадағы су құбырлары мен кәріз жүйелерінің 30% тозған және жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Бұл туралы Астана су арнасы бас директорының орынбасары Эльдар Асқаров журналистерге арналған баспасөз турында айтты. Оның айтуынша тозығы жеткен энергетикалық қондырғыларды жаңартуға, автоматтандыруды енгізуге, сондай-ақ сорғыларды ауыстыруға 6,5 миллиард теңге қарастырылған. Инвестициялық бағдарлама аясында жүзеге асатын жұмыстар шеңберінде 70-ші жылдардағы ескі қондырғылар ауыстырылып, энергия үнемдегіш аппараттар қойылады. Мұның нәтижесінде 10% қуат үнемделеді. 2016 жылы басталған инвестициялық бағдарлама бойынша 2020 жылға дейін қомақты қаржы бөлінген. Жылына су және кәріз құбырларын жөндеуге 1 миллиард 400 миллион теңге кетеді. Тозығы жеткен құбырлар көбіне бас қаланың оң жағалауында, оларды ауыстыру қажет. Бүгін сіздермен Гейдар Алиев көшесінде болдық. Бұл Астанадағы проблемасы ең көп көше еді. Бірақ инвестициялық бағдарлама аясында біз оны шештік. Осы уақытта 300 метрде жерді жөндеп шықтық. Қалған 500 метрі әлі жалғасады. Жаңа технологиялар қолданып жатырмыз. Қараша айында инвестициялық бағдарламаның осы жылға белгіленген жоспарын толық аяқтаймыз. Павлодар облысында 8 жылға созылған май топтық су құбырының құрылысы қайта басталды. Бұл елді мекендерді ауызсумен қамтуға арналған өңірдегі ең ірі инвестициялық жоба болатын. Жалпы құны 3 миллиард теңгеге жуық. Бірақ жергілікті деңгейде мәселе шешілмей, уақыт созылып кетті. Сондықтан биыл республикалық бюджеттен мемлекеттік сараптама жасалып, Қазсушар кәсіпорнына жұмысты аяқтау жүктелген. Тілшіміз Болат Аманбаев тарқатады.
Бұл аумақтағы жұмыстың басталғанына 2 ай болды. Осы уақытта негізгі магистральдың құрылысы 90%-ға аяқталды. 14 жерден су тартатын станциялар салынды. 60 шақырым жерге құбыр төселді. Қазіргі таңда 800 миллион теңге игерудің аяқтап жатырмыз, бірақ қосымша бізге қаржы бөлеміз деп жатыр. Негізі біз бірінші қарашаға дейін осы магистральный трасса дейміз, сол магистральный трассаны 146 километрді біз бітіреміз. Құрылысқа жауапты бас мердігер де әрі тапсырыс беруші де мемлекеттік мекемелер. Топтық су құбыры салынып біткен соң Қазақстан су шаруашылығы мекемесінен иелігінде болады. Яғни 11 мыңға жуық тұрғыны бар 15 ауылды орталықтандырылған ауыз сумен қамту, құбырларды күту және дұрыс пайдалану, тарифті бекіту бәрі мемлекеттік мекеменің құзырында. Новые технологии трубы вышли. Жаңа технология бойынша жасалған құбырларды салып жатырмыз. Мықтылығы сондай 28 атмосфералық қысымға төтеп береді. Насостар қосылатын жіктеріндегі құдықтар пластиктерден жасалған. Суды да шаңды да өткізбейді. Барлық жұмыстарды компьютер арқылы бақылап отырамыз. 8 жыл бұрын май топтық су құбырын салмақ болған жекеменшік компания жұмысты бастады да тастады. Іс сотқа беріліп, осы күнге дейін созылды. Жақында іске кіріскен бас мердігер орталық магистральды биыл аяқтап, ендігі жылы ауыл ішіндегі желілерді саламыз деп отыр. Дегенмен халықты сапалы ауыз сумен қамту бойынша аймақ соңғы орында тұр. 300-ге тарта елді мекен орталықтандырылған су жүйесіне әлі қосылмаған. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Мәскеу қаласында Қазақстанның инвестициялық мүмкіндіктері таныстырылды. Шара барысында қос елдің бизнесмендері қай салада бірлесіп жұмыс істеуге болатынын талқылап, өзара сауда-саттықты арттыру үшін бірқатар келіссөздер жүргізді. Бұл басқосуды Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, Қазақстанның сыртқы сауда палатасы және Мәскеу қаласының бизнес қауымдастық өкілдері бірлесіп өткізді. Қазақстан тұмыды елдерінің ішінде Ресейдің ең ірі екінші сауда серіктесі. Қос мемлекеттің байланыстары соңғы кездері барлық салада берік дамып келеді. Алайда бұл өзара алыс беріс пен барыс келістің потенциалы толықтай түгесілді деген сөз емес. Тараптар әсіресе шағын және орта бизнес саласындағы әріптестіктің мүмкіндігі кең екен жақсы түсініп отыр. Сондықтан Мәскеу қаласында бас қосқан Қазақстан мен Ресейдің бизнес қауымдастығы өкілдері еліміздің инвестициялық мүмкіндігін таныстырып, өзара әріптестікті арттыру жайын талқылады. Бұл басқосуда әсіресе азық-түлік, химия өнеркәсібі сонымен қатар электротехникалық қондырғылардың саудасын арттыру жайы кеңінен сөз болды. Қазақстан азық-түлік өндірушілерді Ресей мемлекетіндегі үлкен дүкендер желісінің өкілдерімен тікелей кездестіру, таныстыру. Мәселе бүгін осы кездесу кезінде бірқатар Қазақстан және ресейлік компаниялар келісім шартқа қол қойылды. Осындай бас қосулардың арқасында Қазақстанның экспорт потенциалы арттыруға болады деп сенемін. Вот как раз сейчас я проезжал производителей помидор, сельских производителей. Мен жақында Қазақстанға барып, бау-бақша мен айналысатын шаруалармен кездестім. Сіздерде соңғы жылдары жылыжай кешендері қарқынды дамып келеді. Сондықтан менің ойымша, біз жеміс-жидек саудасын арттыруымыз керек. Сонымен қатар, туризм саласында бірлесіп қолға алатын жобалар жеткілікті. Қазақ елінің табиғаты көрікті жерлерін көргісі келетін ресейліктердің саны жылдан жылға көбейіп келеді. Мәскеу қаласы ай сайын шамамен 12 миллион тоннаның азық-түлігін тұтынады. Сондықтан қазақ кәсіпкерлері осына үлкен нарыққа кірсе, өзінің өнімін көп мөлшерде және де жоғарғы бағамен саталады. Сол себепті бүгін Мәскеу қаласына келген отандық бизнесмендер өздерінің ресейлік әріптестерімен бетпе-бет отырып кездесіп, нақты келіссөздер жүргізді. Соның нәтижесі бойынша бірқатар келісім шарттар бекіді. Жалпы мұндай форматтағы кездесулер соңғы кездері Ресейде тұрақты түрде өтіп келеді. Және де бұл әрбір кездесуге келген сайын қазақ кәсіпкерлері өздеріне жаңа әріптес, жаңа серіктес табады. Нұртас Сұлтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден. Жамбыл облысының Қордай ауданындағы мектеп-интернаты жаңа оқу жылына әлі дайын емес. Себебі білім ошағында құрылыс жұмыстары аяқталмаған. Сондықтан Абай атындағы мектептің 300-ден астам оқушысын аудандағы бірнеше білім ошақтарына бөліп жіберген. Ал мектептің қашан тапсырылатыны әзірге белгісіз. Өңірден тілшіміз Сәбит Әлдебай баяндайды. Оқушымен ажар ашылып базары басталуы тиіс білім ұясының бүгінгі сыйқосы қарбаласқан құрылыс алаңына айналған. Анығы қаңырап қалған мектеп интернатында құрылыстың бүгін ертең аяқталар түрі жоқ. Қос мердігер соттасып жүргенде жөндеу жұмыстары оқу жылының басында әзер басталыпты. Бір мердігер мен бір мердігер талас бойынша соттың шешімі бойынша 16
шілде кезінде біз тоқтатып, сонда шешім болды да. Сонменен 25 тамызда қайтадан бастап отырмыз. 40 күн біз ең науқан кезінде уақыты жоғалтып алдық. Облыстық білім басқармасы бұл берекетсіздіктен бейхабар сыңайлы. Өйткені 1 қыркүйек күні басқарма басшысы дүйім жұрттың алдында өңірдегі барлық мектеп жаңа оқу жылына дайын деп мәлімдеген болатын. 14 мектепке күрделі жөндеу жүргізілген болатын, соның барлығы да жұмыстарын аяқтады. Балалардың барлықтары бүгін мектепке барды. Өз мектебіне бара алмаған 300-ден астам оқушы аудан орталығындағы өзге білім ошақтарына амалсыз қатынап жүр. Тасымалдау ұйымдастырылған, 2 автобуспен балаларды тасимыз сағат 1-ден бастап. Ата-аналар көшіп қонып жүрген балаларының қауіпсіздігі үшін алаңдайды. Бәрінен бұрын күн суытып кетсе, оқушыларға қиын болайын деп тұр. Өңірде жыл санап оқушы саны артып келеді. Мәселен, бел 27 мыңға жуық бүлдіршін мектеп табалдырын аттаған. Ол өткен жылмен салыстырғанда 11 мың балаға көп. Ол соған сәйкес мектептің құрылысы мен күрделі жөндеуіне бөлінетін қаражатта қомақты. Алайда қаржыны уақытында игеріп, құрылысты мерзімінде бастамағанның салдары оқу процесіне кесірін тигізуде. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Өскемендегі мектептерге оқулықтарды дергезінде жеткізіп бермеген көліктік компаниялар жазалануы тиіс. Қалалық білім бөлімі сотқа арыз жазып, оларды жауапсыз кәсіпкерлер тізіміне енгізуді талап етіп отыр. Қара тізімге енсе, бұл компаниялар біраз уақыт тендерге қатысу құқығынан айырылады. Биыл қаладағы білім ошақтарына жаңа оқулық сатып алу үшін бюджеттен 395 миллион теңге бөлінген. Оның ішінде 2 миллион теңге кітаптарды Астана мен Алматыдан Өскеменге жеткізуге берілген. Бірақ тендерді ұтып алған компания келісім шарт талаптарын орындамай тасымал кестесін бұзған. Нәтижесінде мемлекеттік сатып алу арқылы екінші рет байқау жарияланып, бұл шаруа басқа кәсіпкерге жүктелді. Алайда ол да салғырттық танытты. Ақырында Өскемен қаласына кітаптарды үшінші компания жеткізді. Осылайша жаңа оқулық балалардың қолына 40 айының 6-сында ғана тиді. Енді қалалық білім бөлімі кітаптарды уақытында жеткізбеген кәсіпкерлерді сотқа бермек. Екі көліктік компания оқулықтарды Өскеменге уақытында жеткізбеді. Сол үшін арыз жаздық. Жақын арада сот болады. Сол кәсіпкерлердің кесірінен қайта-қайта байқау жарияладық. Нәтижесінде мектептерге оқулықтар кеш жеткізілді. Елбасының 2022 жылға дейін 75 мың орындық жатақхана салу тапсырмасы кезең-кезеңімен орындалады. Қазір барлық жұмыстың жоспары бекітіліп, жобасы жасалып жатыр. Тіпті бастаманың алғашқы кезеңін іске асыруға бюджеттен 15 миллиард теңгеде бөлінген. Бұл туралы Нұр Отан партиясының Алматыдағы филиалында өткен алқалы жиында айтылды. Басқосуда білім және ғылым министрлігінің өкілдері мен жоғары оқу орындарының ректорлары бастаманы жүзеге асыруда атқарылып жатқан жұмыстарды талқылады. Бүгінде елімізде жоғары оқу орындарында 530 мыңнан астам студент білім алады. Олардың 30% мемлекеттік грант бойынша оқиды, ал биыл елбасының бастамасымен қосымша 20 мың грант бөлінген. Яғни жыл санап олардың саны артып келеді. Сондықтан жайлы жатақханамен қамтамасыз ету өзекті мәселе. Жастарды жатақханамен қамтамасыз ету үшін тиісті жоспарлар бекітілді, тиісті графиктердің кезең-кезеңі бекітілді. Сонымен қатар оны арғарата жүргізу үшін жаңағы бюджеттік қаражаттар есептелді. Оны игеруге тиісті нормативтік құқықтық құжаттардың жобалары дайындалды. Олардың бәрі бүгінгі таңда тіркеуден өту стадиясына өтіп жатыр. Шығыс Қазақстан облысында бала өлімі азаймай отыр. Биылғы 6 айда 1 жасқа дейінгі 105 нәресте көз жұмған. Бұл былтырға қарағанда 22% көп. Сондай осы жылы шығыстағы перзентханаларда 3 бірдей жас ана бақилық болды. Мамандар қайғылы оқиғалардың себеп салдарын әлі тексеруде, ал туысқандары әйелдердің өліміне дәрігерлерді айыптаған болатын. Өңірде ана және бала өлімін азайту үшін мамандар шұғыл шара қолдану керектігін алға тартуда. Осы мақсатта үйлестіру кеңесінің көшпелі отырысына Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері де қатысып, проблеманы шешудің жолдарын талқылады.
Ана және бала өлімі бойынша әрбір жағдайды тексергенде медициналық көмек көрсету мекемелерінің кемшін тұстарын айтамыз. Бірақ қайғылы жағдайдың нақты себеп салдарына көп тоқталмаймыз. Мұндай фактілерді болдырмасы үшін дәрігердің жұмысындағы әрбір қателікті медициналық көмек көрсету стандартынан ауытқуды жіті талқылауымыз керек. Елімізде денсаулық сақтау жүйесін қол жетімді қылуға уәде ететін қауымдастық пайда болды. Ұйымның ресми ашылу салтанаты Астананың 10-ші емханасында өтті. Қауымдастық шараға мемлекеттік, қалқаралық және үкіметтік емес мекемелердің өкілдерін, дәрігерлер мен медициналық орталық жетекшілерін шақырып, осы салада қордаланып қалған мәселелердің басын ашты. Жеке кәсіпкерлер мен заңды тұлғалардың бірлесе ашып отырған Primary Health Care қауымдастығы бұл кездесуде өздерінің қанат қақты жобаларымен де таныстырды. Сондай-ақ денсаулық сақтау министрлігінің емханалар санын мемлекеттік жеке меншік әріптестік арқылы көбейту ұсынысында қолдайтынын жеткізді. Ол үшін бизнес өкілдерін ынталандырып, қалалардағы үлкен аудандар не тұрғын үй кешендерінде шағын емдеу орталықтарын ашуды көздеп отыр. Осылайша халық үшін алғашқы медициналық жәрдем алу үшін алыстағы емханаға бару қажет болмайды. 16 ең жақсы алғашқы көмек центрдер ашылды. Соларды оқып жатырмыз. Олардың бәріне жаңағы аны несі бар, жабдықтары бар, олардың дәрігерлерінің оқытуы бар. Олар әрбір регионда өзінің басқаларын өзін-өзі алып кететіндей болады. Біздің ассоциацияның қарайтыны тек қана бір саладан емес. Мысалы, көмек көрсету, медициналық көмек көрсету. Біз халықтың көзқарасымен қарап, халыққа қандай мына бұйрық қандай әсер етеді екен, мына заңға өзгерістер халыққа қалай әсер етеді екен, оның денсаулығына қалай әсер етеді екен, сондықтан біз жан жақты, үш жақты қамтимыз деп ойлап отырмыз. Ақпаратымызда бұдан ары қарай берілетін бейне сюжеттерге қысқаша шолу жасайық. Мужчина. Жолдағы жедел жәрдемге жұдырық ала жүгірген есер соқ ұсталып, үстінен іс қозғалды. Кәсіпкердің кесірінен Шахтинск қаласында көп қабатты үй құлайын деп тұр. Тұрғындарда зәре жоқ. Не істейтінімізді білмейміз. Біріншіден біздің пәтеріміз опырылып түсуі мүмкін. Алматыда қымбат көлік мінген азамат жедел жәрдем жүргізушісін соққыға жықты. Мақатаев көшесінде болған оқыс оқиғаны фельдшер Гүлсім Рахимова таспаға түсіріп алған. Бейнекадрда Volkswagen Passat жүргізушісі жедел жәрдем каретасында Николай Кучманы бас салып жұдырықтап жатқаны анық көрінген. Бұл видео бүгін Facebook желісінде жарияланды. Ауыр науқасты ауруханаға жеткізуге асыққан жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі Николай Кучманның қабағы жыртылып, жабық ми жарақатын алған. Сөйтіп науқастың өміріне араша түскен жедел топтың өзіне көмек керек болды. Ал тәртіп сақшылары Volkswagen Passat көлігінің жүргізушісі 1990 жылы туған Түркия азаматын ұстаған. Аталған дерек бойынша іс қозғалды. Тергеуді жан жақты жүргізу үшін бірқатар сараптама тағайындалды. Сондықтан жол үстінде жұдырғала жүгірген жүргізуші жазасыз қалмайды. Қарағанды облысының Шахтинск қаласындағы көпқабатты үйлердің біріне қауіп төніп тұр. Бірінші қабаттағы дүкенін кеңейтпек болған кәсіпкер үйдің тірек қабырғасын алып тастаған. Соның салдарынан үстіңгі пәтерлердің еден бетоны бірнеше сантиметрге түсіп кеткен. Енді тез арада қабырға орнын нығайтып қайта қалпына келтірмесе, үйдің құлауы ғажап емес деп алаңдайды тұрғындар. Тілшіміз Руслан Нұрлан ұлын тыңдайық. Кәсіпкер көп қабатты тұрғын үйдің бірінші қабатындағы мына үш бөлмелі пәтерді дүкен есебінде пайдаланған, кейіннен бөлмесін кеңейтем деп мына тірек қабырғаны алып тастаған. Соның салдарынан осы үйдің тұрғындарына апат қаупі төніп тұр. Марина Билецкая сауда орнының иесі. Дүкенге келген жұрт кіріп шығу қиын, ғимарат бөлмелері тым тар деп шағымданған соң ортадағы қабырғаны бұзғызып тастадым дейді. Кінәмді толығымен мойындаймын. Жан жақты жоспарламай жасадым. Бұл менің алғашқы ғимаратым болғандықтан бұрын соңды осындай жұмыстарды жасап көрмеген едім. Әрі жалдаған жұмыскерлерім де ортан қолды адамдар еді. Өзісін маманы болмағандықтан олар да маған ескертпеді. Кәсіпкердің шалағай ісінен тұрғындар зардап шегіп отыр. Әсіресе екінші қабаттағы пәтердің еден бетоны 200 сантиметрге дейін түсіп кеткен.
А вот я не знаю, как нам быть ребенок маленький. Не істейтімізді білмейміз. Біріншіден біздің пәтеріміз опырылып түсуі мүмкін. Сосын үсті кетеді. Ойласаңыз өте қорқынышты. Жанымызды шүберекке түйіп отырмыз. Қазір күндіз үйде болмауға тырысамыз. Қазір жергілікті билік арнайы жұмыс тобын құрып, Казмир ғылыми институты және мемлекеттік құрылыс сәулет комитетімен бірлесіп, апаттың алдын алу жұмыстарын бастап кетті. Қосымша тіреулер қойып, қазір мына орнатылды. Бүгінгідей бір қауіп төнетіндей жағдай жоқ. Кәсіпкердің қолына бір тиісті жоба алу керек, заңды түрде, содан кейін міндетті түрде бос қабырғаны орнына қалпына келтіру керек. Жобаны осы бүгін ертең бітіруге тиіс, оған өзі Қарағандыдағы бір тиісті институттарды тартқан болатынбыз. Заң бойынша ғимарат ішіне қандай да бір өзгеріс жасаған кезде тірек қабырғаны бұзуға тыйым салынған. Алайда дүкен иесі шешімді өз еркімен қабылдаған. Сол үшін айыппұл төледі. Ал мамандар қабырғаны қалпына келтіру жұмыстарына көп уақыт кетпейтінін айтады. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Қызылорда облысының Жаңақорған және Шиелі аудандарының ауыл шаруашылығы бөлімдерінің басшылары мемлекеттік сатып алу конкурсына қатысқан кәсіпкерлердің құқығын шектеген. Екі шенеуніктің тәртібі әдеп кеңесінде қаралды. Оларға қойылған кінә дәлелденгендіктен екі басшы да қызметіне толық сәйкес келмейді деп шешім қабылданды. Жаңақорған ауданы мемлекеттік сатып алу бөлімі басшысының міндетін атқарушы Төреғожаевта конкурс талаптарын заң шеңберінен тыс қатаңдатып, кәсіпкерлердің мүддесін шектеген. Оғанда қызметіне толық сәйкес келмейді деген тәртіптік шара қолданылды. Сондай-ақ орта арнаулы оқу орындарында бірқатар кемшіліктер анықталды. Оқу бағдарламасының материалды-техникалық базасының жабдықталуы, кадрлармен жабдықталу мәселесінде көптеген проблемалар бар. Бұл жөнінде біз облыстық білім басқармасының басшысына нақты талаптар қойдық. Жақын арада ол кісілер өздерінің саласында нақты шешілуге бағытталған жұмыстарды жасауы тиіс. Украина президенті Ресеймен достық келісімін бұзу туралы келісімге қол қойды. Сонымен қатар екі православтық мемлекет арасында діни байланысты үзілуге жақын. Киевтің шіркеу мәселесіндегі шешімі Беларуске де үлгі болғандай. Тақырыпты Арстан Рысбек жалғастырады. Украина Ресеймен арадағы достық, ынтымақтастық, серіктестік туралы келісімнен шығатын Мәскеуге ресми түрде 42-тің 30-ына дейін ескертеді. Ал президент Петр Порошенко бұл туралы қаулыға дүйсенбі күні қол қойды. Демек жарты жылдан кейін, яғни 2019 жылы сәуірден бастап ол келісім өз күшін жояды. Украина мен Ресей достық пәтуасына 1997 жылы мамырдың 31-інде қол қойды. Мемлекетаралық құжат стратегиялық серіктестік принциптері мен шекаралардың мызғымастығын бекітіп, тараптардан бір-бірінің территориялық тұтастығын құрметтеуді талап еткенді. Қазір Украина үшін Ресей дос емес, басқыншы мемлекет. За 4 роки войны, яку Россия развязала против Украины. Ресей Украинаға соғыс ашқаннан бергі 4 жылда бәріміз бірігіп, елімізді күшейттік. Ұлтымыз мемлекетті қорғау мен патриотизм негізінде күш біріктіріп отыр. 2014 жылы Ресей Қырымды өз қарамағына алды. Сонымен қатар Украина үкіметінің мәлімдеуінше Мәскеу Донбасста сепаратистерге көмектесіп, соғысқа тікелей қатысып, әлі күнге дейін елдің шығысынан өз күштерін әкетпей отыр. Ресей болса сепаратистерді қолдады деген мәліметті жоққа шығарып, Қырымды аннексиялауды қайта қосылу деп сипаттап келеді. Кремльдің ойынша Украинаның достықты үзуі ақылға қонымсыз және де мұндай шешім екі жақты қатынастарды нашарлатады. Бүгінде Ресей мен Украина арасында діни байланыс та үзіліп жатыр. Жақында Украина православтық шіркеуі Константинополь дүниежүзілік патриархатына Мәскеуден тәуелсіздік алу туралы өтініш жасады. Стамбулдағы патриархат болса, Киевтің бұл арызын қазан айында қанағаттандырады деген болжам бар. Сондықтан Ресей православтық шіркеуі бұл патриархатпен барлық байланысты тоқтататынын ескертіп отыр. Егер мұндай әрекет жалғаса беретін болса, біз онымен қатынасты толық доғарамыз. Бұл нені білдіреді? Дүниежүзілік патриархат планетадағы 300 миллион православтық христианның атынан өкілдік етіп отыр. Енді ол сол адамдарға жетекшілік ете алмайтын болды. Соңғы күндері белгілі болғандай, Украинадан қалыспай Беларусь шіркеуі де Мәскеуден бостандық алуға ниетті. Өйткені бұл діни мекеме өзін Ресей православтық шіркеуінің бұрын құрылды деп есептейді. Дегенмен кейбір сарапшылардың пікірінше Минске мұндай мақсатқа жету оңай болмайды. Өйткені Беларусь билігі экономикалық, саяси, рухани тұрғыдан Ресейге бағынышты. Арсен Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Сирияда жоғалған ұшақ үшін Мәскеу Израильді айыптап отыр. Бұл турасында Ресей қорғаныс министрлігінің баспасөз хатшысы Игорь Канашенков мәлім етті. Оқыс оқиғаны 15 адам қаза тапқан Канашенков израильдіктардың бұл әрекетін қастандық жасау мен арандатушылық деп сипаттады. Естеріңізге салайық, Сирияда Ресейдің Ил-20 деген ұшағы бортындағы 15 адам мен
радар экранынан жоғалып кеткен. Бұл оқиға Израиль мен Франция күштері осы елде нысандарға шабуыл жасаған сәтте болған. Ал ақ өкілдерінің мәлімдеуінше электрондық барлауға пайдаланылған әуе машинасын Сирия армиясының артиллериясы абайсызда атып түсірді. Дегенмен ресми Дамаскының мәлімдеуінше Ресейдің әуе базасының маңында орналасқан Латакия қаласына жаудың зымырандары шабуыл жасаған. Және де оларды үкімет әскері жауапсыз қалдырмапты. Жыл соңына дейін туризм туралы заң жобасымен саланы дамытудың мемлекеттік бағдарламасы әзірленеді. Бұл туралы «Бірлікке барар жолда» атты Жібек жолына қатысушы елдердің халықаралық форумында айтылды. Сонымен қатар шара шеңберінде National Tourism Awards ұлттық сыйлығын тағайындау туралы ұсыныс қолдау тапты. 17 аталым бойынша өтетін байқауға өтінімдер 20 қыркүйектен бастап Tourism Awards .kz сайтында қабылданады. Форум аясында күні бойы бірнеше панельдік кездесу өткізіліп, туристік саланың әр елден келген мамандары сервис стандарттарын жетілдіру, туризм маркетингін тиімді ету, интернеттегі қызметтерді насихаттау және Жібек жолы елдерінің өзара ынтымағын ілгерілету жайын талқылайды. Біз әрине бірінші қадамдар жасап жатырмыз. Бірақ алдыға біздің мақсатымыз өте зор. Неге десеңіз, біз енді Қазақстан дүниежүзіндегі туризм саласындағы алтын қатарларын бір мемлекеті болсын деген біздің алдыға мақсатымыз. Оған барлық мүмкіншіліктер бар. Қазақстанның табиғаты болсын, Қазақстанның жеткен жетістігі болсын, немесе Қазақстанның ең басы тұрақтылығы. Одан басқа біздің жетістігіміз көп, сол себепті Қазақстан енді бәріміздің алдыға мақсатымызға жетуіміз керек. Туризм саласында Қазақстан алдыңғы қатарда мемлекеттердің біресі болу керек. Германия, Голландия, Өзбекстан және Қырғызстан мемлекеттерінің туристік операторлары үшін Шымкент қаласы мен Түркістан облысындағы тарихи сәулеттік орындарға арнайы саяхат ұйымдастырылды. Ақпараттық турдың таныстырылымы кезінде қонақтарға өңірдің туристік әлеуеті, бұл саланы дамыту бойынша қолға алынып жатқан жобалар жайы айтылды. Бүгінде оңтүстікте 84 тарихи мәдени орын туристік бағытқа еніп отыр. Олардың ішінде Ұлы Жібек жолы бойында орналасқан Сауран, Түркістан, Сидақ, Қараспан, Отырар, Бөржар қорымдары секілді тарихи орындар бар. Төрт күнге созылатын шара барысында шетелдіктер туризмнің үш бағыты бойынша өңірмен жете танысатын болады. Біздің елдегі саяхатшылар Европадағы ертеден келе жатқан туристік бағыттардан жалықты деуге болады. Сондықтан бұған дейін бізге беймәлім болып келген. Сіздердегі мәдениет пен дәстүр ерекше қызық. Әсіресе Жібек жолы көптеген европалықтар үшін әлі күнге құпиялы, тылсым тарихқа толы орын саналады. Бұл жолғы сапарымызда біз осындай туристік орындардың жай-күйіне қанаққымыз келеді. Бүгін алматылық киносүйер қауым назарына ұлттық арнаның төл туындысы «Тар заман» фильмі ұсынылды. Кинотуынды «Тұлпар» ұлттық жүлдесінің аясында көрермендерге тегін көрсетілді. Айта кетейік, «Тұлпар» жүлдесіне биыл ең үздік отандық 11 туынды іріктелген. Соның ішінде «Тар заман» киносы телеарна түсірген жалғыз өнім. Фильмде Алашорда үкіметін құру жолындағы ортақ мұратқа топтасқан алаш зиялыларының өмірі суреттелген. Басты кейіпкер Әлихан Бөкейхановтың тартысқа толы драмалық өмірі көрсетілген. Оның ел үшін күрескен еңбегі айналасына топталған тарихқа белгілі тұлғалармен байланысы, көзқарасымен ұстанымы, махаббаты мен тағдыры көркемдік шешімдермен өріледі. Қазақ даласының ақпан төңкерісін қалай қабылдап, қазан төңкерісіне кейін неге екіге бөлінгені оқиғаға арқау болады. Бұл фильм енді біздің қазіргі осы өсіп келе жатқан қазіргі заманның поколениесіне арналып жасалған дүние ғой. Біз енді көргеміз жоқ, біздің әкелеріміз көрді осы тар заманның қандай болғанын, аштықтың қандай болғанын, 37 жылғы репрессияның қандай болғанын көрді ол кісілер. Айтып отыратын шет жағасын, бірақ ашық айтпайтын қорқатын. Ал енді мына фильм сол дәуір, сол заман.
Абылайханның қара жолы жобасы басталды. Ақмолалық бір топ ғалымдар мен белсенділер, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері Абылайханның қара жолымен экспедицияға аттанды. Оның аясында Көкшетаудан Түркістанға дейін жолды жүріп өту жоспарланған. 300-дің басын қосқан Абылайханның Бурабайда ордасы болғаны белгілі. Сондықтан экспедиция Қазақстандық Швейцариясынан жолға шықты. Тарихшылардың айтуынша, Абылайханның қара жолы солтүстік пен оңтүстікті байланыстырған ең төте жол болған. Хан оны саяси және экономикалық мүддеде пайдаланған. Экспедиция мүшелері 3,5 мың шақырымды құрайтын жолды 10 күнде жүріп өтпек. Мақсаты мол мәдени тарихи мұраны зерттеп, оны көпшілікке насихаттау. Абылай ханның қара жолына түстік. Сол жолмен біз енді Алла жазса бірнеше күн жүріп, Астананы басып, Түркістанға бармақпыз. Бурабай Абылай ханға орда болған, Абылай ханға пана болған, Абылай ханды құт қонған осы жерден бүкіл жорықтарды, кеңестерді осы Абылай ханның алаңында Абылай ханда шешкен. Бүгінгі ақпаратымызды зейін қоя тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.